Шеш ана талап жүзден көкпар беріпті ғой. Үлкен көкпар болды. Жүз аттай қатысты ау. Әнекей, келе жатыр. Көрші аудың балар ақпеттеді ма? Мықты жігіттер бар бажеке. Мықты жігіттер бар екен. Амансыздар ма? Амансың ба, кел отыр. Бажеке қайда жүрсің? Апа, жиналыс жасар кезде алдын ала ескертіп қойыңызшы. Әйтпесе, ауданнан бастықтары келіп, қайда барарымды білмей, тыпырладым да қалдым. Оның үстіне бастықтардың көзінше көлігімді міне алмай жаяу келіп отырмын. Бастықтарың десе, үлкен бастық мінекей отыр ғой. Бұл кісі айтқан кезде шауып келу керек. Мен ғой өз басым сүйтем. Ол сен ғой. Апа, төрт көзіміз түгел жиналып отырмыз. Шаруаңызды айта беріңіз. Жұмыстарыңа кедергі жасамайтынымды білесіңдер. Бірақ шұғыл шаруа болып тұр. Солай деңіз. Немене, еңселерің түсіп кетті. Ең алдымен тыңдап алсаңдаршы. Апа, енді соза бермей. Тезірек айтыңыз, қаншадан жинаймыз? Ұят болды-ау. Тігін цехына шайық деп айтып, нем бар еді? Болды. Енді олар сен жиналысқа жолатпайды. Өздері шешетін болады. Немен аяқталған соңында пресс-конференциядан бірақ білетін боламыз. Ұлты әпке қызық кісі ғой, е? Сән үйін ашуға көмектесек деп бәрін ұйымдастырып жатқан сол кісі. Ұлты өпкені сондай, біреумен ұрсық болса, бет көрсіпе кетеді. Ал егер жақсы көрсе, аз түсіне түсіп, барынша жақсылы жасайды. Қайтсек те цехті ашамыз, ақша жинаймыз деп кеше қалада мен қанаттандырып қойған. Бірақ инвестицияны дәл осындай жылмен тартады деп ойламаппын. Ұлты өпке ол, алдымен апама ойын астыртын жеткізіп, апамды өз жағына тартып алған. Енді жұртпен бірге алғаштыңда отырғандай тұржасап отырған шығар. Жалпы ауылдың адамдары мұндай астыртын саяси ойындарды қатырады ғой. Бірақ бұл жолғы интрига қалай болып жатыр екен? Біткенде білетін боламыз. Келін кәсіп ашқан жатыр. Соған біраз қаражат керек. Өздері осында қалуға ыңғай танытып отыр. Сондықтан қолдап қаражатын тауып беруіміз керек. Апа, айтып отырғаныңыз дұрыс. Асар дейміз, жылы жинау дейміз. Енді туған туысқандардың бір-біріне көмектескені дұрыс қой. Бірақ күзгі жиын терім емес, қалтамыз жұқалау болып отыр. Тыңдап отырсақ, көлемді қаржы екен. Цехқа бір ғимаратты жалға алу керек екен. Матасы, анау-мынаусы бар дегендей. Жүрденді ана Италияның импорттық тігін машинасы ғой ең қымбат болып тұрған. Тігін машинасы неге сонша қымбат екен? Алтынмен апталған ба? Тіпті мына Мұқаштың көлігінен де қымбат екен. Италияда жасалған тігін машинасы деп отыр ғой. Қай құлағымен тыңдап отырсың? Мейлі ғой, қайда жасалса да.
Мен мінетін машина емес, тігетін машина екенін айтып отырмын. Ту, айтыспай отырыңдаршы. Сөзімізді айтып болайық та. Сол Мұқаштың машинасын қымбатып не айтып отырмың? Апа, көмектеспейміз демеймін. Қолымыздан келгенше көмек көрсетуге тырысамыз. Бірақ енді қазір ыңғайы болмай тұр да. Мына сайлаудың атпысын ойына алып, бір шала байып қалатынымыз бар еді. Сол да болмай жатыр ғой. Ие. Бұл салық салу емес. Әркім өзінің ыңғайына қарай. Иә, шамамызға қараймыз ғой. Апа, неменеге сыпайы қылып айтып отырсыз? Енді қалай айтайын? Нақты, нақты айтпайсыз ба? Қазіргі адамдар өтірік түсінбеуді қатырады ғой. Немене, жалғыз ініміз ауылға келіп жатқан кезде, деме көрсетудің орнында тартыншақтап отырсыңдар. Осындайда көмектеспесек, несіне туыс болып жүрміз? Асарлап көмектесудің орнына өздерінің тыйындарын санап отырсыңдар. Қайда кетпей жатыр ол ақша? Ау, жетпей жатыр деп, мына сайлаумен ұлдан айтса жарасар. Енді қора-қора мал бар, ол болсын, сенің айтатын жөнің жоқ қой енді. Ол ту. Ол малдың жартысы туыстардікі, бақ беріңдер деп қосып қойған. Оның азғантай ғана біздікі. 10 жыл болды ғой, ол болсын, осы әңгімеңе. Ол ту. Қорамдағы малымды санама, керек болса өзім санап алам. Қойыңдар. Не болды сендерге? Әпкелі сіңілі боп бір-біріңмен шап-шап етіп болсын. Апа, өзі қой бастап отырған. Ол болсын қой енді. Ұят болады. Тыныш отырсын, тисе бермей. Ешкім ешкімге тисе отырған жоқ. Барды бар, жоқты жоқ деп айту керек қой. Түү, ұлты қойсаңдар сен. Жоқ, өткенде анау енді алаңды сүндетке отырғызған кезде. Бір қора малы бар адамдар үндемей қалды. Ал біздің баяғы Мұқаш сол тай мінгізген. Ал кімнің дүниесі асып тасып жатыр дейсіңдер? Айтпайын десе де айтқызасыңдар. Жұмыстарың қалай сендердің? Жақсы. Енді реті келген соң айтылған әңгіме. Қыздар, сендер неменеге айналдырып жүрдіңдер? Өзімнің біраз жиған тергенім бар. Қорадағы малды сатсам, біреуден қарыз алсам. Енді ол сондай көп сома емес қой, ақырындап қайтарамын. Мен сол үшін айғайласып, шуылдасып ұрыссасындар мен. Жоқ, апамда қызық. Әшенде менмен жақсы сөйлесіп жүр, ол болсынға сөз батпай қалды. Ол туен, сен де осы мен көлігім сияқты құрыр өте қаласың. Саған ашық оныға болмайды ғой, ол туен. Шыны уақыты еліп жатыр. Ол болса кім деп қоямыз атын? Мұстафа деп қояйық. Үлкен аталар сияқты мықты данышпан, анадай бір. Үлкен азамат болсын. Оның үстінен латынша жазғанға да әдемі келеді екен. Мұқаш. Анау сандықтағы Түркияға барамыз деп жинаған ақшаны Аидаға берсек қарсы емессің бе? Аидаға дейсің бе? Жинағанда. Енді үйленгелі екемізге неше жыл болды? Түркияға барамыз, Түркияға барамыз деп жүрген. Дәм тартпай қойды ғой. Мені берсек берейік онда. Ағайын туысқа көмектесі болсын дейді. Рахмет жанысым. Сенің жүрегің кең ғой. Келесі жылы Дубайға бірақ барамыз. Түріктердің тамағын осында да жеп жатырмыз ғой. Бірақ жаңа кішкене қаттырақ айтып жүрмін да. Ой, дәу бажа. Қыста қойған. Алло. Е, айта бер. Не болғанда жұмыс жаққа барам ба деп ойлаған. Қазір ме? Не болып қалды башқа? А, жоқ, жарайды. Келем ғой, келем. Қыста қой ғой. Не дейді? Не дегенде енді ренжің кіріп қалған шығар, жаңа ол болсынға да қатты айтып жібердің. Атаған мен сөзің бар Қыстаубайға тиіп тұр. Барып келейінші мен.
Джейсон Стэтхэм деген актер бар ғой. Ой, мықты. Аяғы былай. Теккенде тек. Тарс, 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 тарс. Бір теккенде төртеуін құлатады. Базалы. Сақ сұлтысындар ғой. Кел, отыр. Ой, бажа не бол? Енді қыстау айсен бағанағы әңгімеге ренжіме. Енді ол туды білесің қол, ойланбай сөйлей береді. Бара салдымда үйге ұрыстым. Ол туды не айтып отырсың, аңғармай сөйлеген ауырмай үреттігін. Кішкене бұлай-бұлай ойланып сөйлемейсің бе деп. Жерден алып жерге салдым. Еңкілдеп жылап отыр қазы барсаншы. Өзіден қайсынан ұялып отыр енді. Жо, мен саған ренішімді айтайын деп шақырып отырғаным жоқ. Енді. Қайта мына сенің әйелінің сөзі маған қамшы болды. Бірек? Иә. Өзіме өзім ренжіп отырмын. Неге? Әй, еркектер сөйлейтін жерде, әйелдеріміз сөйлетіп қойып, езіліп. Әй, не көрді бізге, сол жараса ма бізге? Ана ұлдананың айлығымыз аз, жағдайымыз мәз емес дегенде мен де мәз болып отыра берді. Үйден шығын шықпаса болды деп. Кейін ойлап қарасам, ол мені жер қылатын сөз екен ғой, ә? Жоқ, енді әйелдердікі ол өздерінің жұмысы ол. Есеп қисап, кіріс шығысты есептейтін олардың өздерінің жұмысы. Әй, отаға сөйлейтін жерде үндемей, аузымызға құм құйылып отырған бізге жарасамай, не күн туды біздің басымызға? Ай, сон айтам, ей, мына сөздерің жөн сендердің. Не? Ей, арасында бар ғой, бұларды сілкіп-сілкіп алу керек. Менде тұрып бағана айтып-айтып жүрген енді не шоқталып тұрдың да екеуің отырғасыңды тағы қойш деп отырдым менде. Бағана тайтуралы әңгіме болған кезде ой ұялғаным ай. Жерге кіріп кете жаздар. Ой, азынаулақ малымыз болса да фермер деген атымыз бар ғой. Апамыздың көңілі үшін бір тайды атап жіберетін жөнім ғой менің. Білет жігіттің сөзі. Әкеш қолды. Ә, сен сол тайыңды білсең. Мен де жеңілдеп қалатын едім, өде бір сөйлігінің кейін кішкен аңғайсынан. Сонда сен бір тай мінгізесің ғой, ә? Жоқ, енді мен жалғыз өзім бір тайды жетелеп, жақсы ат алайын деп отырғаным жоқ. Біздің атымыздан, күйеу балдардың атынан деп, берейік деп сендерді шақырып отыр. Азамат, азамат, мінекей. Олай болса, мен де апам бір өтініш айтқанда тартын шақтамай. Конвертті толтырып, мен де барам. Мұна полиция бала қомақты сияқ алған ау дейм. Егіз ана, конверт кеңдеу, ішіне бірдеңе салам десеңдер. Ей, ол конвертіңе бізді тартпасаңшы, біз тай беріп отырмыз ғой, айналайын ау, тай атап отырмыз ғой. Жарайды, өзім апарам. Ана ұлдананың сөзі бар, сүйегімнен өтіп кетті. Көрсей. Көрсетейін мен оған. Дұрыс. Апар. Міне нағыз еркек. Алан. Балам, тұра ғой. Алан. Тұр. Е, анашым, 5 минут. Балам, менің ботама бір кісілер сыйлық алып келіпті. Саған ұнайды. Сыйлық? Иә, сыйлық. Қандай сыйлық? Қазір аулаға шыққан соң өзің көресің. Тұра ғой. Әй, жарайсың. Аспа, аспа. Алан, тоқта деймін. Содан анау, сарбелдің жігіттері шықты. 5-6 ақырын жолымды қоршап келе жатыр байқасам. Мен де ақырын білдірмегенім ба. Дәу шіркекін, бір қолмен әлдің да шарт бай. Әй, мақтысың ғой. Міне сыйлығың. Маған ба? Иә, саған құлдым. Бар жүгірі, үйрене берсін иесіне. Кел, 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 жақында, қорқпа. Сипа, қолға үйретілген тай ғой, жуас. Сипа, сипа, бірі қорқпа. Маңдайынан. Алан, хайуанаттар бағында ғана жануарларды көріп үйренген ғой. Сескеніп тұрған болар. Е, қорқпа. Өзің бір аттың құлағында ойнайтындай айттың ғой. Өй, жаным-ау сенде. Көкелеріңнің сенің сүндет тойыңа сыйлаған тайы. Жоқ, атаған мен ғой енді. Берген қыстау, бай.
қой енді ана үш бажаның атынан деп айта берсең болады бажеке. Жоқ, жұрт білсін кімнің тайы екенін. Сендерге не болды? Сенікі, менікі деп. Болмаса, менің атымнан дей салыңдар. Ботам, міне, жігіт болды деген осы. Бұл негізі бәйгеден келген сәйгүліктің тұқымы. Өзім бір жүйрік баптаймын ба деп алған ғой мынаны. Сәйгүліктің тұқымы бұл. Әйтеуір өзіңдікі болса болды, ертең жұрттікі болып атының ұшу болып жүрмейді. Өзімдікі, өзімдікі. Құжаттары бар, заңдастырылған, қорықпаңдар. Бажеке, анау қорадағы малдардың бәрі өзіңдікі ме әлде көз тимесін деп біреудікі дей саласың ба? Енді өзімдікі де бар, жұрттікі де бар. Аралас қой, аралас. Ә, жігіттер, негізгі мәселеге көшейік. Мына алаңды тайын отырғызайық. Ә, тоқта, тоқта, Мұқаш. Бұл атасының өзіне арнап әдейі жасаған керемет ер тоқымы бар. Қазір соны алып келейін. Арман, жүр кеттік. Байқайсыңдар ма? Осы апамыздың архивінен заттары таусылмайды. Ылғи шалымнан қалған деп ананы, мынаны тасиды. Осы күнге дейін ер тоқым бар дегенді естіпедің бе? Енді бұл кісілер ондай аманатқа ерекше қарайды ғой. Уақыты келгенде бірақ көрсетеді. Жаңа ғана айтты ғой, ақсақал өз қолымен жасады деп. Апам мынаны мықтап орап тастапты ғой. Енді өйтпесе сақтала ма? Сонда бұған 20 жылдан аса уақыт өткен сияқты болып тұр ғой. Иә, зымырап өтіп жатқан заман. Ай. Апам біледі, мінекей. Су тимесін деп қымтап тастапты. Иә, ағаштың жауы ылғал, су тисе бітті. Перғауының саркофагын ашқандай болдым ғой. Не айттың балам? Жоқ, іштеңе апа. Мәссаған. Әлі сол қалпы, ә? Ә, мынау ұстаның қолынан кеше ғана шыққандай, ә? Жалтырап тұр. 20 жылдан мастан бұлай сақталса, керемет қой. Мынаның ағашы қызыл ағаш ау деймін. Қызыл ағаш көп бұзылмайды деп естушім. Ә, бұл жаңғақта болуы мүмкін. Жаңғақта мықты ғой. Ә, жоқ. Мынау қарағай. Қарағайдан жасалған. Немене бал ашып отырсыңдар. Оны мен ашып, борсықтың майы менен майлап отырам. Сонда ол еш уақытта бұзылмайды. Сіз бұны ашып жүрсіз, апа? Иә. Yeah. Мен сол оралған қалып әлі тұрдым жүрсім. Апа? А? Қызыл жегулі сияқты емес, мынаны керемет сақтапсыз. Иә, yeah. Әдемі екен. Мыналары күміс пе? Таза күміс мыналар. Иә. Yeah. Марқұм шалымның жасағаны ғой. Иә, білеміз ғой ол кісіні. Ол кісінің әлгі төстігі, балғасы әлі сарайда сақтаулы тұр ғой. Е, біле білсеңдер, атамыздың ұсталығы арманға да дараған. А? Ана ағаштың басындағы құстың ұясын көрмейсің ғой арман жасаған. Сонда атам мына ер тоқымды маған арнап жасады ма? Иә, саған арнап жасады. Кейін сен ер жетіп жаңағы аттың жалын ұстайтын кезде осы ер тоқымға отырғызам деп армандаған. Апа, ә? Енді шымнан жақсылап тұрып сүртейік. Иә. Одан ерттейік те алаңды отырғызайық. Иә. Сосын селфилетіп шетелдегі достарыңа жібересің суретін, мақтанып. Иә, балам. А, қыстау бай. А, ер тоқымың тайыңа үлкенде болып қалады ау. Ештеңесі жоқ. Қасқыр жеп қоймаса тай да құнан болады. Әлде сен маған бірден құнан мінгіз деп отырсың ба? Балам, мынаны жеңге деп атайды. Көрдің бе, атаң бұны күмістен жасап. Шайды өзім құяйын, тамағыңды ретте балам. Апа, атам марқұм деймін. Көк бар десе, ішкен асын жерге қойсын. Yeah. Аларға айтсам сенбейді. Ана тауды асып, ол кісі екі үш күн көрші ауылда дарылап кетеді. Үш төрт күннен кейін келіп шығады, айтыңызшы өзіңіз. Иә. Yeah.
көкпар десе делебесі қосып жортып кететін. Әрекі. Иә, ол жаңағы көкпардың алдын ала болатынын сезет. Соң атын дайындап, жанына ешкімді жолатпайды ғой баптаған кезде. Тоқ шіркін ая. Енді ол кісілер ана ата-бабалардың серілігін көріп өскен адамдар ғой енді. Енді ата көрген том шірдемекші, мына кейінгі жастарға үлгі болу керек, сайлаушы. Соны мен не істеуім керек? Барып көкпар тартайын мен де? Қысқа, осы сөз астарын түсінбейді. Қойшы сен. Мен не болдым? Айда. Ана отынды аз жақ. Жасмалдың еті ғой. Езіліп кетіп жүрер. Иә, асықпа. Бұл бұрап баппен біссін. Мынау енді атамыздың түтін түзететін арман бар. Арманнан кейін алам бар. Артынан тұяқ қалды ғой. Шүкір деу керек қой, апа. Құдайға шүкір. Тәуба, тәуба. Иә. Мынау атам жарықтықты айтып отырмыз. Енді бағана бәріміздің басымызды қосып, жаңа бір кәсіп ашады деп әңгіме бастап, бір жарым жақсы әңгіме басалып көрсетті. Мына ұлтуларда әйтеуір бір табырағып жүрді ма немене? Иә, біз де түк түсінбей тұрып тұрып жүре беріппіз. Мен де сол ана жұмысымды ойлап, бастығымды ойлап, әйтеуір аяғы қабыр сабыр болып кетті ғой, ә? Әй, ол бір жай айтылған әңгіме ғой. Көңіл аудармаңдар. Жой, енді анау асар салып ағайындылар бір-бірімізге де болды. Дұрыс қой енді. Бұлақ көрсең көзін аш дейді. Сол келінің жаңа ашып жатқан кәсібіне мына үш бажа өзіміз жаңа мына неменелерді ыңғайлап мінекей. Несіне әуре болдыңдар? Мен өзім ақ бәріңді ретке келтіремін ғой. Рахмет. Апа, олай демеңіз, алыңыз. Алмасаңыз ренжейміз. Бұл енді пара емес қой енді. Асар. Алай беріңіз. Асар мен параны шатастырып немен айтып отырсың өзің? Алыңыз. Рахмет. Рахмет, айналайындар. Әке, ол не? Білмеймін, балам. Тағы бірдеңе бұлдырып алдыңдар ма? Жоқ, апа. Ер тоқымның басында бірдеңе барын білетін бе едіңіз? Не бар екен? Қайдан білемін? Мына ер тоқымның астында бір қуыс бар екен. Соны қуыстан мына ескі ақшаны тауып алдық. А? Оны кім қойып жүр? Білмейміз. Біреу жасырып қойған шығар. Құста ғой, мынан қарай. Ой, есәлі кетті. Айтпа, шынымен енді. Көп ақша. Иә, бұл сұрақтың бір ғана жауабы бар. Мына ер тұрманды кім жасаса, сол кісі жасырған. Қой, бұл сонда менен жасырып не болыпты? Мінекей, шалыңыздың жасырын қорын тауып алдық. Бұл ана орысша айтқанда не деуші еді? Замачка. Иә, атамның. Әй, мынан кезінде бір талына төрт адам мейрамханаға тойып шығатын. Сонда бұны уақытысында жұмсамай неменеге тығып қойды екен, қазір құрдан құр қағаз болып қалды ғой. Енді ол кісі қайдан білсін бұның қазір жарамай қалатын? Білмеді ғой. Иә. Апа, а? Мүмкін қазір коллекционерлер алатын шығар? Иә. Ол дұрыс айтады. Мен де естігем. Мынаның біреуі бәленбай доллар тұрады деп. А? Аяқ астынан миллионер болдыңызды шықтыңыз. Ойшы. Апа, көрейік, мүмкін алып қалар. Біздің жаңаға келген конверт пайда қаспай қалатын болды ғой, Бажеке. Әй, Башкелер, ақыр көмек беріп жатырмыз. Санамай-ақ осыны.
тағы да бердік сізге. Ой, рахмет. Қыздар, бүгінгі девичнигіміз күшті болды, е? Иә. Анау бажалар өздерін отағасы сезініп, бір жасап қалған шығар, а? Қайдан білсің, осының бәрі астыртын жоспар екен. Біздің қасқа да екеумізді ұрсып қалды деп ойлады. Ойбай-ау, ағайын демеспіз бе, апамнан ұят болады деп, тайын жетелеп кетті. Біздің полицияда. Үйде кім қожайын? Әкел ақшаны. Кеттік қоқаңдап. Қоқаң-қоқаң кетті. Енді оларды арасында солай алдап қой керек. Төркінге тіке тарта берсеңдер, ұят емес пе? Иә, бірақ. Солай жаймен деп ретке келеді. Иә. Бажалар тату болса, біз қайда барамыз? Апам риза болса болды ғой. Иә. Үй сол үшін күрең шайдан алып қояйық. Әкеліңдер. Мынаны ыстықтаймын.